Достар, бүгін сіздермен үшінші файлда берген грамматикалық материалдармен танысамыз. Біз үшінші файлда to do деген көмекші етістігімен танысамыз. Бұл көмекші етістік біз тек қана не істейсің, не істеймін, не істедіңдер деген, не істеу деген сұраққа жауап беретін, яғни етістікке қолданылатын сұрақ. Осы сұраққа жауап беретін, яғни етістікті қолданған кезде біз дұрыс сөйлем айтқан кезде, мысалы, мына жерде плюсте тұрған I work, мен жұмыс істеймін. You work, сен жұмыс істейсің. He, she, it works деп қызылмен белгілеп қойған, яғни үшінші жақта all деген кезде ғана етістікке s деген жұрнақ жалғанады дейді. We, you, they work, яғни біз де, ол да, сіздер де жұмыс жасайды. Не істейді? Жұмыс жасайды. Бастауыштан кейін бірден етістікті негізгі байқадыңыздар ма? Енді минус тұр, яғни бұрыс сөйлем жасағанда мен жұмыс жасамаймын деген кезде қалтамызда жасырын тұрған don't деген, яғни do-ды алып шығып, оған нотты қосып don't, мен жұмыс жасамаймын деп сөйлемді бұрыс сөйлемге айналдырады екенбіз. Көрдіңіз ба? Біз жұмыс жасамаймыз, олар жұмыс жасамайды, ол жұмыс жасамайды дегенде қызылмен тұрған works-ты doesn't work деп s түсқап мына дуға қосылады екен, сонда doesn't, фонетикалық doesn't болып кеткен. Болатыны сол екен. Кейбір етістіктерде es деген жалғанады дейді. Watches, finishes, goes, does дегенде. Сосын y әріпі айғайналып кетеді дейді. Studies деген кезде. Осы жағын мұқият болыңыз. Бұл бірінші файл. Екінші файлда тағы да қайталанады. Тек сұрақ қойған кезде do, does'ымыз бастауыштың алдына шығып кетеді. Яғни мен, сен, ол деген сөздердің алдына өткенде біз am I a student, are you a student деп өтпек қой. Осы сияқты do I work, do you work деп көмекші етістік do алдына шығып кетеді. Сонда сіз жұмыс жасайсыз ба десеңіз do you work деп сұрайды екенсіз. Мынау галочка тұрған бұл дұрыс сөйлем, x тұрған бұрыс сөйлем, яғни сөйлемді бұрыс сөйлемге жауап бергіңіз келсе no, I don't speak English, мен ағылшынша сөйлемеймін деп жауап береді екенсіз. Келесі үштің C файлында тағы да осы do мен does жалғаса береді. Тек сөйлемдерге енді арнайы сұрақтар қосылады екен. Яғни арнайы деген арнайы мақсатта кім, қайда, қашан, не істеді, қанша деген сұрақтар, нақты сұрайтын, анықтайтын сұрақтар. What, например, what is your dog's name? Сіздің итіңіздің аты кім? Where is she from? Spain. Ол Испанияның қай жерінен? How many students are in class? Класста қанша студенттер бар? How old are you? Жасыңыз нешеде? How are you? Қалыңыз қалай? Бұл көмекші to be етістігіне байланысты. Біз өткенде бірінші файлда өтіп кеткенбіз. What is your address дегенде, арнайы сұрақ көмекші етістік to be. Одан кейін сөйлемнің қалған беттер керек. Еске түсіреміз осы жерде, Енді оған do қосылып тұр. Келесі таблицада. Яғни сөйлемнің мағынасына қараңыз. What do you know? Сен не білесің? Нақты не білесің деп сұрап тұр. Where does your mother live? Сіздің анаңыз қай жерде тұрады? Қай жерде тұрады деп сұрап тұр. Арнайы сұрақтардан кейін көмекші етістік auxiliary деген көмекші деген сөз. Көмекші етістік do, does деп жазып тұр. Көрдіңіздер ме? Одан кейін subject деп тұрған бастауыш, infinitive деп тұрғанымыз баяндауыш. Қанша балаңыз бар? How many children do you have? Мысалы, қанша балаңыз бар? What kind of music does she like? Қандай музыканы жақсы көреді? How do you spell your surname? Қалай оны фамилияңызды қалай дыбыстап айтамыз? Сонда ACI деп қысқаша айтып тұрған auxiliary subject infinitive деген сөздер екен. Question auxiliary subject infinitive деген қысқаша жазып қойған. Сонда what color, what time деген сөздер, what color деген түсі қандай, what time қанша уақыт деген сөздерді біз жалпы шеккенде жиі қолданамыз деп
жаңағы көпкелді деп исключение ереже қосып қойған. Міне осы үшінші файл. Сонда біз clean do көмекші етістігімен жұмыс жасаймыз және арнайы сұрақтардың қолдануымен танысады